Өңірде тасқыннан зардап шеккен тұрғындарды қолдау шаралары жалғасып жатыр. Кезекті көмек облыстық кәсіподақтар ұйымының қызметкерлеріне көрсетілді. Үйі суға кеткен 12 адамға 100 000 теңгелік сертификаттар табыс етілді. Қаржылай сыйлықты Қазақстан Республикасы кәсіподақтар федерациясының төрағасы Сатыбалды Дәулеталин келіп арнайы табыстады. Айта кетейік, Сатыбалды Дәулеталиннің Ақтөбедегі сапары әрі қарай Қобда, Ойыл аудандарымен жалғасады. Тасқыннан зардап шеккен аудан жұртшылығымен кездесіп, қаржылай көмек көрсетпек ниетте. Кәсіподақтар федерациясы жалпы кәсіподақ ұйымдары 225 миллиондай материалдық көмек көрсетілді. Ең бірінші сол кәсіподақ мүшелеріне. Сонымен қатар 14 миллионға жуық мынау тауарлық өнімдер арқылы көмек көрсетілді. Соңына Ақтөбе облысын алатын болсақ, Ақтөбе облысында 108 миллион қаражат ретінде материалдық көмек көрсетілді. Сол су тасқынынан зардап шеккен азаматтарға тағы да өз көмегімізді берейік деп бірнеше азаматтарға, мына көп балалы неғұрлым болса зардап шеккен азаматтарға материалдық көмек ретінде мынау тұрмыстық техника алу үшін өзіміздің сертификаттарымызды 100 000 көлемінде әрбір азаматқа соны алып келдік. Бір ай деген квартирде тұрдық, арасында школда болдық, тумаларымыздың үйінде болдық. Сол мінекі бір ай дегенде үйге келдік. Көмек берілді, жұмысымыздан, профсоюзден берілді. Үйдегі шифонер, холодильниктерден, морозильниктерді көтеріп қойдық, қалғанын бәрі жерде тұрған бәрі бөлінді. Көмекке ризамыз, иә, рахмет. Осындай жағдайда бізді не қалдырмағандарына рахмет айтамын.